бағдарламамыздың бүгінгі санынан көретіндеріңіз. Көлік тігудің оңай әдісі. Шашқа тағатын сәнді бұйым. Артық салмақтан қалай арыламыз? Диетаның тиімді жолы. Нәрестені бесікке бөлу туралы апамның айтқандары. Халқымыз қандай қиын кезеңде болмасын, баба дәстүрін, салт жоралғысын жолда қалдырмаған, ұлттық құндылықтарымыздың кейбір өзгеріске түскенімен қайнар бұлағы сол көне заманнан бастау алады. Сан ғасыр бойы ата-бабамыздың аңсаған егемендігіне, дербестігімізге қолымыз жетіп, асыл дініміздің қайнар бұлағынан сусындап жатқанымызға Аллаға сан жетпейтін шүкіршілік айтамыз. Қазақ елі ата-бабамыз бұрыннан осы асыл дінімізбен піте қайнасып өмір сүргеніне көзіміз жетіп отыр. Барлық қазақ халқының салт-дәстүрі мынау Алланың бізге жіберген Құранында хадистерден алынып, сол хадиспенен, Құранменен піте қайнасып біздің ата-бабамыз өмір сүргеніне көзіміз жетіп отыр. Қазақтың салт-дәстүрі бала өмірге келген сәттен бастау алады. Солардың бірі жалпы қазақ халқының салт-дәстүрінде бала шіретіп жерге келгеннен кейін жарық дүние есігін ашқаннан кейін оған ең бірінші ата-ананың үлкен парызы жақсы ат қою. Жақсы ат қойғаннан кейін оның дені сау, иманды, Алланың шынайы құлы болып өсу үшін оны біздің қазақ бабаларымыз, ата-әжелеріміз бесікпенен тәрбиелеген. Дана бабаларымыз әр істің пайдасы мен зиянын саралап, балаға ең қолайлы, ең жақсы жағдайды жасауға тырысқан. Бесік деген бұл баланың денсаулығы, ұйқысының тыныш болуы, жылы жатады. Оның дәреті өзінің бойына тарап, ұйқысын бұзбайды. Жалпы бесік пенен осы біздің ұрпақтарымыз осы кезге дейін тәрбиеленіп келеді. Заман өзгеріп, бесіктің орнын алмастыратын басқа дүниелер шықты. Алайда ол игіліктердің өзі бесіктегі тәрбиенің, бесіктегі тазалықтың орнын алмастыра алмайды, дейді Рахила апа. Енді мынау мәдениетіміз, салт-дәстүріміз заман талабына қарай өзгеріп, қазір жастарымыз көбінесе жаңағы бесікті коляскіге айналдырып, сол бесікке бөлуді қиынсынып, түнде тұрып, жаңағы бесікке таянып, емізуді ерініп, өзінің қасын алып жатып, сонда жеңіл жағына ауысып кетіп атқан жағдайларымыз да бар. Жалпы ойланып қарасақ, біздің ата-бабамыздың салтында да бесік деген бір керамат жаңағы балланың денсаулығына бәріне өте пайдалы екеніне көзіміз жетіп келді. Семіздік зат алмасуының бұзылуына байланысты организмнің дене мүшелерінің май басып кетуін біз семіздік деп атаймыз. Яғни семіздіктің негізгі себептері бұл тұқым қуалаушылық, асты мөлшерден тыс көп қолдану, жүктілік, бала емізушілік, зат алмасу процестерінің әлсіреуі, жүйке жүйесі және бездердің өзгеріске ұшырауынан пайда болуынан, яғни әртүрлі себептерді айтуға болады. Семіздіктің ең көп таралған түрлері қандай? Жалпы ең жеке сезетін түрі бұл семіздіктің алиментарлық семіздік.
Осы себептен бұл организмге аспен түсетін қуат көлемі, оның тәулігіне жұмсайтын қуат көлемімен сәйкес келмеуінен пайда болады. Жалпы алғанда, семіздіктің алғашқы кезеңінде қанның құрамында инсулиннің мөлшері көп болады. Кейін уақыт өте келе, ол инсулиннің дәрежесі төмендеп, ол қан диабетіне ұшыратуы мүмкін. Артық салмақ қосқан адамның күнделікті режимі қандай болуы керек? Бір күндегі тәулік рационында тағамның құрамында ақуыз 90-110 грамм болу керек, май 80 грамм, көмірсіт 150 грамм, ал жалпы энергиялық құнарлығы 1700 және 1800 килокалорияды құрайды. Атап айтқанда, тамақтанудың негізгі қағидасында семіздікте бұл тағамның құнарлығын 20-50% есе төмендету, сонымен қатар тамақты аз түрде қолдану, яғни тұтыну, күніне 5-6 рет тамақтанып, ең соңғы рет тамақтану ұйықтар алдында 3 сағат бұрын болу қажет. Ең тиімді тамақтанудың дәрежесіне жету үшін жаңа салауатты өмір салтын ұстанып, спортпен шұғылдану керек, қауіпсіз диетаның көмегімен осы арықтау қажет болып табылады. Тамақтың қай түрін көп қолданған жөн? Ең жиі қолданатын тағамдар және көкөністер қатарына қара нанды, кебекті нанды қолданамыз. Күніне бұл 200-150 грамм. Түрлі шөптерден жасалған сорпалар, борщ, окрошка, тағы да басқа. Сонымен қатар еттің майлы емес түрлерін оның орнына сіз жаңағы балық етінен және тауық етінен жасалған майлы емес сорпа түрлерін күніне 250-100 грамм. Сонымен қатар теңіз өнімдері 200-150 грамм тұтына аласыздар. Сүт және сүт қышқылды өнімдерін, йогурт, сырдың майлы емес түрлерін қолдана аласыздар. Артық салмақтың кер әсері қандай? Семіздіктің адам организміне тигізетін кер әсері өте көп. Өйткені ол түрлі эндокриндік ауруларына шалдықтырады, сонымен қатар жүрек қан тамыр ауруларына, мидың кейбір бөліктерін зақымдандыру мүмкін, асқазан ішек жолдарының ауруларына әкеп соқтыру мүмкін. Сонымен елімізде көбінесе семіз адамдар, яғни артық салмақты адамдар қоғам арасында түрлі дискриминацияға ұшырап, олар әртүрлі психологиялық ауыр жағдайға күйзеліске ұшырауда. Бұл әсіресе ең бірінші ретте қоғам арасында сымбаттылық пен арықтықты бірінші орынға қойып, оны жоғары бағалайды. Бұл әсіресе қыз-келіншектер мен әйелдердің арасында бірінші орынға ие болып, солардың арасында кейбір келеңсіз қиыншылықтарды тудырып отырады. Диетаның ең тиімді тәсілі қандай? Жүкті әйелдерге және кішкентай балаларға диета ұстауға болмайды, өйткені әсіресе жүктілік кезінде тамақтанудың құрамы өте бай болу керек. Ақуыз, көмірсу, май және де минералды заттар, сонымен қатар витаминдерге өте бай болу керек, өйткені ол ұрықтың жаңа дамып жетілуіне үлкен көмегін көрсетеді. Бүгін біз көйлек тігудің ең оңай тәсілімен танысамыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Сәлеметсіздер ме, қымбатты көрермендер. Бүгінгі бағдарламамызда жеңіл түрде тігілетін ұзын көйлек тігеміз. Ол үшін бізге керекті матамыз қыздың бойының ұзындығына байланысты. Егер бірде 60 бой болса, 1,5 метрден 3 метр мата керек. Мінекей біз қазір қызыл түстес жеңіл мата алдық. Матамызды екке бүктеп жайып аламыз столдың бетіне. Мынау матамыздың қайырылған жері. Қайырылған жері сол жерден біз мойнын кесіп аламыз бірінші. Мойнының кеңдігін 6-7 сантиметрге аламыз. Төмен қарата 3-4 сантиметр кеңдік кесіп аламыз. Екінші артқы бойын дайындап, алдыңғы бойына 7-8 сантиметр дайындап қоямыз. Біздің иығымызда, жеңімізде ешқандай тігіс болмайды. Сондықтан иығына ешқандай тігіс жасамаймыз. Және ол жағын бөлмейміз. Мына матамыздың кеңдігі 1,5 метрі тұтасымен жеңнің ұзындығына кетеді. Мысалы, бізден мына жақтан бастасақ, егер жеңіміз 60 сантиметр болса, 1,5 метрлік мата толығымен жеңге жетеді. Енді жоғар жағынан жеңіміздің кеңдігін өлшеп аламыз. 14 сантиметр бізге жеткілікті болады.
ақырындап оңға қарта жүреміз. Міне, алдыңғы жағынан кеуде өлшемінің үлкендігіне байланысты бір 24-25 сантиметр алсақ жетеді. Бұл бізге 46-шы размерге келеді. Мінекей. Ал енді арғарта көліктің етегіне қанша қалаймыз, соншалықты кеңдік бере береміз. Біз ақырындап етегін кеңейте береміз. Міне, мойнын кесіп алам. Кесіп алдым. Иығын белгілеп қоям да, алдыңғы бойын. Қараңызда біріншісін алмаймыз, екіншісін аламыз. Алдыңғы бойын кішкене кеңдеу тағы да кесіп аламыз. Мойны дайын. Енді көйлегіміздің етегін тегістеп алайық. Енді ұзындығын бойынша кесе береміз. Көйлегіміз дайын, кесілген. Енді тек қана жинау керек. Біз қазір кішкене артық қалған матасынан белбеу кесіп аламыз. Белбеуіміздің қалыңырақ болғаны әдемі көрінеді. Сондықтан мына қалған матадан 2 длина кесіп аламыз. Белбеуін кесіп алдық. Матамыз дайын. Көлікке тігуге дайын. Көлігімізді тігіп бастаймыз. Бізде иықтан келген сызықша бар. Міне мынау біздің жеңіміз. Жеңінен бастап, төмен қаратап, боковой сызығын, жанындағы сызығын толығымен қосып шығамыз. Көйлегіміздің екі жанын тігіп алдық. Енді мойнын тігіп шығамыз, мойнындағы тігісін тігіп шығамыз. Ол үшін біз касабейка пайдаланамыз. Мынау біздің касабейкамыз көрінбес үшін тағы да бір рет айландырып қайтарып тігіп шығамыз. Сол кезде біздің тігісіміз таза түседі үстіндегі. Жаңағы кескен белдігіміз бар. Белдігімізді дайындаймыз. Ұзынырақ жасау үшін бір-біріне қосып, ұзындық алайын деп тұрмын. Белдігімізді сырт жағынан тіккендіктен, іш жағынан тіккендіктен енді белдігімізді аударып аламыз. Аудару үшін кішкентай бір ыңғайлы зат керек. Енді екінші бетін тігіп аяқтаймыз. Белдігіміз дайын. Міне, осымен көйлегіміз дайын. Оңай әрі сәнді. Сіздің де қолыңыздан келетініне сенімдіміз. Музыка.